Бүгінгі таңда Сырдария өзеніне келіп жатқан судың деңгейі қалыпты. Мамандар мол суды өзен бойындағы су қоймалары мен Көксарай су реттегішінің көмегімен бақылауда ұстап отыр. Қазіргі таңда Шардараға секундына 1300 текше метр көлемінде су түсуде. Оның 300 текше метрін Шардара су қоймасы қабылдаса, 400 текше метрі Көксарай су қоймасына жіберілуде. Ал 600 текше метр суды өзен арнасы қабылдауға толықтай қауқарлы. Сондықтан мамандар мұнан келетін қауіп жоқ дейді. Айта кетейік, аймақта Дария бойынан аса қауіпті деген 96 бекет тіркелсе, бүгінде оның 77-сі толықтай жөндеуден өткен. Қалған 18-і жыл аяғына дейін жөнге келеді дейді мамандар. Қазір таңда Сырдария өзенінің бойында мұз тұтасу процестері жүріп жатыр. Соған сәйкес осы мұз тұтасу процесі кезінде өзен бойындағы судың көлемін 600 текше метрден асырмау мақсатында бүгін 15-ші желтоқсан күні кешкі сағат 6-тан бастап Көксарай су реттегішімен 400 текше метр су алынатын болады. Соған сәйкес біздің облысымыздың аумағына 600 текше метр су келуі жоспарланып отыр. Одан басқа айтатынымыз, қазіргі таңда бүкіл аудан, қала әкімдіктері толықтай ескертілді. Барлық материалдық техникалық қорларымыз толықтай қамтылған. Аса қауіпті деген 96 учаскелер анықталған болатын. Сол 96 учаскенің барлығында қазір жөндеу қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр.